Сәлеметсіздер ме? Сіздермен Асан Фазылбекұлы. Мен өз каналымда сіздерге химияны оңай әрі түсінікті түрде жеткізетін боламын. Видеоны көрмес бұрын лайк басып, комментарий қалдыруды және подписка жасауды ұмытпаңыз. Ендеше сабағымызды бастаймыз. Біз бүгінгі сабағымызда масса, көлем және атом санына байланысты есептер шығаруды үйренетін боламыз. Мен алдыңғы сабағымда атомдық масса мен молекулалық масса туралы түсіндірген болатынмын. Кез келген формулада біз атомдық массаны және молекулалық массаны қолданамыз. Біз бірінші масса бойынша есепке мысал келтірейік. Есептің шарты мынадай болсын. 74 грамм кальций гидроксидіне күкірт қышқылын қосқанда түзілген тұздың массасын табыңыз. Есептің шарты берілсе, біз есептің шартын жазуымыз керек. Бірінші, берілгені бізге кальций гидроксидінің массасы берілген. Ол 74 граммға тең. Түзілген тұздың массасын табуымыз керек. Кальций гидроксидіне күкірт қышқылын қосқан кезде бізде кальций сульфаты және су түзіледі. Реакцияны теңестіреміз. Ол үшін судың алдына 2-ні қоямыз. Бұл жерде берілгені бойынша кальций гидроксидінің массасы 74 грамм. Ал түзілген тұз бізде кальций сульфаты, сол тұздың массасын табуымыз керек. Ол үшін алдыңғы сабағымыздағыдай әрбір формуланың бізге қажетті формулалардың молекулалық массаларын есептейміз. Бірінші шақшаның ішіндегін есептеп алайық. Оттек 16-ға тең, сутек 1-ге тең. 16-ға 1-ді қосамыз, ол 17 болады. Сыртында 2 тұр, яғни ол 2-ге көбейтеміз. 17-ні 2-ге көбейтсек 34. Ал кальций бізде 40-қа тең, яғни 40-қа 34-ті қоссақ, бізде 74 грамм бөлінген моль болады. Енді кальций сульфаты. Кальций 40-қа тең, күкірт 32-ге тең, 40-қа 32 72 болады. Оттек 16-ға тең, оны 4-ге көбейтеміз. Ол 64-ге тең. Ал 64-ге 72-ні қосатын болсақ, 136 грамм бөлінген моль болады. Осы бойынша біз пропорция құрастырамыз. Яғни 74 граммға x грамм және 74 грамм бөлінген мольге 136 грамм бөлінген моль дейміз. Бұдан бізде x тең болады 74 көбейтілген 136 бөлінген 74. 74 өзара қысқарып кетеді, 136 қалады. Өлшем бірлігі грамм. Яғни 74 грамм кальций гидроксидінен 136 грамм кальций сульфаты алынды деген сөз. Екінші мысал. Егер 8 грамм оттектің зат мөлшерін табыңыз десе, біз ол есепті былай шығарамыз. Берілгені масса оттегі тең 8 грамм. Табуымыз керек зат мөлшері оттегі. Шешуі. Бізде алдыңғы сабақта мынадай формула болған. Зат мөлшері тең болады масса бөлінген молекулалық масса. Бұл жерде бір ғана элемент тұрғандықтан біз оның атомдық массасын есептей береміз. Демек, массаға 8 граммды қоямыз.
Оттек бізде 16-ға тең, 16-ны 2-ге көбейтеміз. 32 грамм бөлінген моль болады. Ол бізде 0,125 мольге тең. Енді дәл осы оттектің бізге көлемі берілсін. Көлемі 11,2 литр болсын. Берілгені көлем оттегі тең 11,2 литрге. Табуымыз керек зат мөлшерін. Шешуі. Зат мөлшерінің көлемге қатысты мынандай формуласы бар. Зат мөлшері тең болады. Берілген көлем бөлінген қалыпты жағдайдағы тұрақты көлемге. Ал бізде қалыпты жағдайдағы тұрақты көлем 22,4 литр бөлінген мольге тең. Дәл осыны қолданамыз. Бізде 11,2 литр бөлінген 22,4 литр бөлінген моль. Бұдан бізде 0,5 моль шығады. Көлем бойынша келесі мысал. Мысалы, сутек пен оттектің әрекеттесуінен 5,6 литр су түзілді делік. Сутекпен әрекеттескен оттектің көлемін табыңыз. Берілгені көлем су тең 5,6 литрге. Табуымыз керек көлем оттегі. Шешуі. Біз бірінші реакцияны жазып аламыз. Яғни сутекке оттекті қосып, су буын аламыз. Реакцияны теңестіреміз және көлемін жазамыз. Оттектің көлемін табуымыз қажет. Егер есепте көлеммен берілген болса, біз міндетті түрде қалыпты жағдайдағы тұрақты көлемді қолданамыз. Оттектің алдында ешқандай сан жоқ, яғни бұл жерге 22,4 литр бөлінген моль деп жазамыз. Ал судың алдында 2 саны тұр. Яғни 22-де 4-ті 2-ге көбейтеміз. Ол 44,8 литр бөлінген моль болады. Осы бойынша пропорция құрастырамыз. X литр 5,6 литр, 22,4 литр бөлінген моль 44,8 литр бөлінген моль. Әр қарай X табу үшін 22,4-ті 5,6-ға көбейтіп 44,8-ге бөлеміз. Осы жерде 22,4 пен 44,8 қысарып кетеді. Мына жерде 1, мына жерде 2 қалады. Сонда 5,6-ны 2-ге бөлсек 2,8 литр шығады. Демек, сутекпен 2,8 литр оттегі әрекеттесті деген сөз. Үшінші, атом саны бойынша есептеу. Бізге 3,1 көбейтілген 10-ның 23 дәрежесі болатын оттегі элементі берілсін. Осындай атом саны бар оттегінің зат мөлшерін табайық. Берілгені оттегінің атом саны 3,1 көбейтілген 10-ның 23 дәрежесі. Табуымыз керек оттегінің зат мөлшерін. Шешуі.
Бізде атом санына байланысты зат мөлшерінің мынандай формуласы бар. Зат мөлшері тең болады берілген атом саны бөлінген Авогадро тұрақтысы. Ал Авогадро тұрақтысы 6,2 көбейтілген 10-ның 23 дәрежесіне тең. Ары қарай есептеу бойынша берілген атом санын жазамыз және Авогадро санына бөлеміз. 10-ның 23 дәрежелері қысқарып кетеді. 3,1-ді 6,2-ге бөлсек 0,5 болады. Ал бізде зат мөлшерінің өлшем бірлігі 0-ге тең. Атом санына байланысты есептеуде кез келген элемент болсын, кез келген зат болсын, оның атомдық және молекулалық массасын есептемейміз. Егер формула мынадай күйде шығатын болса. Өйткені кез келген заттың Авогадро тұрақтысы 6,2 көбейтілген 10-ның 23 дәрежесіне тең. Есептеулер барысында біз осы формулаларды бір-біріне біріктіре аламыз. Мысалы, бізге мынадай есеп шарты берілсін. Кальцийге оттекті қосқан кезде 8 грамм оксид түзілді. Әрекеттескен оттектің көлемін және түзілген өнімнің атом санын табыңыз. Берілгені масса кальций оксиді 8 грамм. Табуымыз керек. Көлем оттегі және кальций оксидінің атом саны. Шешуі. Біз бірінші реакцияны жазып аламыз. Яғни кальцийге оттегін қосып, кальций оксидін аламыз. Реакцияны теңестіреміз және массаны жазамыз. Біз оттегінің көлемін табуымыз керек, сондықтан X литр деп жазамыз. Кальций оксидінің молекулалық массасы 56 грамм бөлінген моль болады. Ал алдындағы 2-ге көбейтсек, 112 грамм бөлінген моль болады. Бірінші, біз осы өнімнің атом санын тауып алайық. Зат мөлшері тең болады масса бөлінген молекулалық масса. Ол тең болады көлем бөлінген қалыпты жағдайдағы тұрақты көлем. Ол тең болады атом саны бөлінген Авогадро тұрақтысы. Демек, біз осы жерден масса бөлінген молекулалық масса тең болады атом саны бөлінген Авогадро тұрақтысы дейміз. Осы теңестіруден атом санын тауып алайық. Ол кезде атом саны тең болады масса көбейтілген Авогадро тұрақтысы бөлінген молекулалық масса. Яғни 8 көбейтілген 6,2 көбейтілген 10-ның 23 дәрежесі бөлінген 112. Бұл жерде 8 бен 112 қысқарып кетеді. Мұнда 1, мұнда 14 қалады. Ал 6,112-ні 14-ке бөлетін болсақ, бізде 0,143 шығады екен. Оны көбейтеміз 10-ның 23 дәрежесіне. Немесе 4,3 көбейтілген 10-ның 22 дәрежесі деп жаза аламыз. Әр қарай бізге оттектің көлемін табу керек. Демек, біз бұл жерде қалыпты жағдайдағы тұрақты көлемді қолданамыз. Ол 22,4-ке тең. Ал оттектің алдында ешқандай сан жоқ. Демек, 22,4-тің өзін жазамыз. Әр қарай
көлем бөлінген қалыпты жағдайдағы тұрақты көлем тең болады масса бөлінген молекулалық масса. Біз бұл жерден көлемді табу үшін қалыпты жағдайдағы тұрақты көлемді массаға көбейтіп, молекулалық массаға бөлеміз. 22,4 көбейтілген 8 бөлінген 112 тең 8 бен 112 қысқарып кетеді, мұнда 1, мұнда 14 қалады. Ал бұл жерде 22,4-ті 14-ке бөлетін болсақ, 1,6 литр шығады екен. Демек, бізге берілген оттектің көлемі 1,6 литрге, ал табуымыз қажет болған өнімнің, яғни кальций оксидінің атом саны 0,143 көбейтілген 10-23 дәрежесі, немесе 4,3 көбейтілген 10-22 дәрежесіне тең болады екен. Осымен біздің бүгінгі сабағымыз өз мәресіне жетті. Егер видео ұнаған болса, лайк басып, комментарий қалдыруды және подписка жасауды ұмытпаңыз. Сіздермен бірге болған мен Асан Фазылбекұлы. Келесі сабақта кездескенше.